Астана мен Бакудың арасы жақындай түседі. Каспий арқылы шектесетін қос ел транзиттік жүйелерін ұштастырмақ ниетте. Бүгін Әзербайжанға ресми сапар аясында Нұрсұлтан Назарбаев әріптесі Ильхам Әлиевпен кездесіп, осы тасымал саласындағы ынтымақтастықты тереңдетуге шақырды. Ал сауда-саттық өзара байланыстың басты драйверіне айналады. Бұған бүгінгі кездесуде бекіген келісімдер негіз болады. Бакуден Мұхтар Ыбырайым сөз алады. Бірнеше күннен бері жауын шашыннан көз ашпаған Бакуде бүгін күн күлімдеп тұр. Ұйытқыған жел де басылды. Екі елдің жылулыққа толы қарым қатынасын табиғатта әспеттеп тұрғандай. Рас, бауырлас Қазақ-Әзірбайжан байланысы бекем бүгіндері. Алыстан аттелеткен меймандардың ел тұтастығы жолында құрбан болған боздақтарға тағзым ететін игі дәстүрі бар мұнда. Ресми делегациялардың дені шейіттер аллеясына бас сұқпай кетпейді. Елбасы әріптесі Ильхам Әлиевпен кездесуге дейін сонда барды. Бауырластар қабіріне отан үшін жанын қиған шейіттер жерленген. Аллеяда белгісіз бейіттер де бар. Қазақстан президенті гүл шоқтарын қойып боздақтарды еске алды. Нұрсұлтан Назарбаев белгілі мемлекет қайраткерлері жерленген зиратта да болды. Бүгінде бұл аллеяда 240-тан астам танымал тұлға жатыр. Олардың бірі Әзербайжанның бұрынғы президенті Гейдар Алиев. Президент мемориалға гүл қойып, бақилық болған замандасының рухына тағзым етті. Сапардың ресми бөлігіне көшсек, Нұрсұлтан Назарбаев Загульба президент сарайына табан тіреді. Резиденцияда мәртебелі мейманды ел президенті Ильхам Әлиев қарсы алды. Құрмет қарауылы сап түзіп, бауырлас ағайын елбасыға ерекше құрмет көрсетті. Тарихы тамырлас елдер бірін-бірі ерекше құрметтейді. Астана мен Баку стратегиялық серіктес. Бұл сапар сол байланыстарды бекемдей түсті. Саяси, экономикалық, мәдени-гуманитарлық ынтымақтастықты тереңдету қос елдің ниеті. Көшбасшылар бұл тақырыптарды екеуара қаузады. Наша делегация приехала с искренней уверенностью, что этот визит и переговоры заложат новые основы укрепления, во-первых, торгово-экономических отношений. Политических отношений, дальнейшее укрепление, сближение наших народов и наших стран. Мы уже вчера начали с вами предварительные переговоры, и мы видим, какие есть перспективы и возможности в этих новых условиях. Сейчас как раз, когда в мире происходят большие сдвиги, кризис в экономическом, политическом плане, просели наши экспортные биржевые товары. И это, с одной стороны, плохо, но в любом проблеме надо видеть возможности, как известно. И мы видим возможности, что нам надо диверсифицировать экономику, создавать новые производства, новые дела, для этого подключать науку, инновации надо. И у вас, и у нас эта работа происходит, и вот на новой основе есть возможность резко поднять экономические связи нашей страны. Наши отношения развиваются очень успешно. Біздің қарым-қатынастар қарқынды дамып жатыр. Көптеген салаларда серіктестік орнаттық. Халықаралық аренада да достық байланыстамыз. Бүгін күн тәртібіне қойылған шаралардың ауқымы кең. Қабылданатын шешімдер екі елді одан әрі жақындата түсері сөзсіз. Қатынас нығая түспек. Сан салада инвестиция, ауыл шаруашылығы мен көлік транзитте серіктестіктің әлеуеті зор. Логистика бойынша алар асу жетер меже бұрынғыдан арта түсті. Мәселен, Қазақстан мен Әзербайжан арқылы транзит 8 есе өскен. Демек, пайданың да, сауданың да кілті осы жерде. Мұны екі ел көшбасшысы тілге тиек етті. Екі ел ықпалдастығының негізгі бағыты сауда-саттық. В этой части на первое место выходит транспортно-логистическое сотрудничество. Через Каспийское море. Казахстан вовлечен в новый шелковый путь предложения Китайской Народной Республики. Один пояс, один путь. Построена железная дорога от границы Китайской Народной Республики до Каспийского моря общей протяженностью около 2000 километров. Эта дорога уже работает и дает свои плоды. Автомобильная дорога, Западный Китай, Западная Европа, 2700 километров автобанов построено, тоже двигается, поэтому сейчас речь идет о том, чтобы из Китая возить контейнеры. Уже контейнеры попадают в Западную Европу, в Великобританию, если вы слышали недавно, за 14 суток, тогда как через моря и океаны это идет через 40-45 суток.
А сейчас вопрос стоит о том, что проводить его в Европу через Кавказ, через Баку, через Каспийское море. И здесь огромный потенциал. Алыс берісті еселей түсу қос президент айқындаған меже. Ол үшін әлеуетті толық пайдалану маңызды. Оның бір жолын Нұрсұлтан Назарбаев ұсынды. Екі елде бар тауарларды алыс жерлерден алдырмай-ақ, өзара алмасу арқылы да сауданы еселей түсуге болады. Каспийдегі порттардың да мүмкіндігін атап өту керек. Бакуда бірлескен астық терминалы жұмыс істейді. Сол арқылы Қазақстан астығы батысқа жол тартуда. Ал Транс-Каспий бағыты бойынша Қазақтың қара алтыны әлемдік нарықтарда сатылып жатыр. Подготовить и принять. Сауда айналым артып келеді. Дегенмен әлеует бұдан да зор. Осы орайда екі елдің экспорттық әлеуетін күшейту үшін арнайы комиссияның отырысын өткізу керек. Тағы бір қуантарлығы Әзербайжанның Қазақстанға инвестиция құю белсенділігі күшейді. Біздің бизнесмендер Ақтауда бірнеше зауыт салды. Сондықтан Қазақстан нарық ретінде үлкен қызығушылық тудырып отыр. Қос көшбасшы халықаралық күн тәртібінде тұрған мәселелерді де айналып өткен жоқ. Аймақтық түйткілдер талқыланды. Тараптар Таулы Қарабақ бойынша пікір алмасты. Қазақстанның бұл мәселе бойынша ұстанымы бұрыннан белгілі. Өңір тұрақтылығы қақтығыстарды бейбіт жолмен шешу. В этой связи я могу еще раз подчеркнуть, что Казахстан азербайджанско-армянском конфликте придерживается принятых Организация Объединенных Наций, резолюции, за которые мы голосовали. То есть общепринятые нормы международных отношений. Вообще-то Казахстан поддерживает добрые отношения как с Азербайджаном, как с армянами, так и с грузинской республиками. И мы хотели бы, чтобы здесь был мир, и вопрос был решен мирным путем. Все, что мы можем сделать на этом пути, мы делаем. Так сказать, стимулируя и предлагая всем странам решить этот вопрос мирным путем. Кстати, это отвечает интересам как армянского, так и азербайджанского народа и всех нас. В одном кусте живем, нам надо торговать, жить и надо развиваться. Келіссөздер қорытындысы бойынша тараптар алты құжатқа қол қойды. Халықаралық көлік қатынасы мен сыртқы істер ведомстволарының ықпалдастығын арттыру бар арасында. Теміржол саласында да келісім бекіді. Алдағы үш жыл Қазақстан электровоз, тепловоз мен локомотивтер тасымалдайтын болады. Елбасы сапары Қазақстан-Әзербайжан қатынасына тың серпін берді деуге негіз бар. Екі мемлекет басшысы бірлескен декларацияда қабылдады. Мұхтар Ыбырай, Майдос Меділбеков, Дулат Ентебеков, қорытынды жаңалықтар, Баку.